Солтүстік Қазақстан университетінің болашақ заңгерлері полицияның қызметін көріп қайтты. Тәртіп сақшылары оларға қылмыс орнында заттай дәлелдемелер жинау жұмыстары қалай жүргізілетінін көрсетіп, тергеу процесінің ерекшеліктерімен таныстырды. Облыстық полиция департаменты жедел криминалистикалық басқармасының полигоны экскурсияланын айналды. Мұнда нақты заттар музейі практикалық сабақтарға арналған жәдігерлер бар. Ормандағы және кенседегі қылмыс орындары көрсетілген. Студенттер криминалистердің практикалық дағдылары қандай макеттерде алатынын өз көздерімен көрді. Ну, здесь принцип у нас то же самое, именно обучение, составление протокола осмотра места происшествия. В данном случае здесь уже помещение. Здесь нужно и также искать и трассологические следы, и следы обуви, и следы орудия взлома, и биологические следы. Здесь биологию преступника где можно изъять, как думаете? Тәжірибелі криминалист Александр Хлебов 3-ші курс студенттерін қару-жарақ жинағымен таныстырып жұмыс бағыттары туралы айтты. Аяқ киімен бұзу құралдарының іздері, биологиялық және адарологиялық іздер көптеген жұмыс бағыттары бар. Бүгінгі экскурсия криминалистика саласында өтті. Біз бүгін тергеу кабинетінде экскурсияны көрдік. Бізге өте көп мағлұмат берді, бәрін түсіндіріп айтып берді. Үлкен ақпарат алдық. Сонымен қатар студенттер тергеуші Камила Дәулетбаеваның кабинетінде болды. Полиция аға лейтенанты ертеңгі заңгерлердің қылмыстық іс жүргізу туралы сұрақтарына жауап берді. Солтүстік Қазақстан облысының полицейлері тергеушіге жол эстафетасы аясында Солтүстік Қазақстан университетінің студенттерімен жұмыс атқаруда. Криминалистер полигондағы сабақтарда полицейлердің қылмыс орнында дәлелдемелерді жинау, мотивациялық бейне роликтерді түсіру бойынша қалай жұмыс істейтін білуге болады. Біздің міндетіміз болашақ заңгерлерді оқыту процесінде олардың тергеу жұмыстарына қызықтандыру, диплом алғаннан кейін ішкі істер органдарына қызмет етуге ынталандыру. Полицейлер атап өткендей, университетпен көп жылдық ынтымақтастық түлектердің ішкі істер органдарына барынша дайындықпен қызметке келуіне бағытталған. Алдияр Жылқайдаров, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.